Нон технология кіріспепені бойынша 6-шы дәріс тақырыбы. Өрістік иондық атомдық күштік және жақын өрістік оптикалық микроскопиясы. Дәріс жоспарында 1-ші сұрақ өрістік иондық микроскопия, 2-ші сұрақ атомдық күштік микроскопия, 3-ші сұрақ жақын өрістік оптикалық микроскопиясы. Өрістік иондық микроскопиясы. Өрістік иондық микроскоп неміс ғалымы Эрвин Вильгельм Мюллер 1951 жылы ойлап тапқан. Жұмыс істеу принципі бойынша иондық микроскоп электрондық микроскопқа ұқсайды. Иондар шоғы объект арқылы өтеді және әртүрлі оның учаскелерінде шашырату мен жұтылуға ұшырайды. Содан соң иондық шоқ электростатикалық немесе магниттік линзалар жүйесімен тоғыстанады және экран немесе фотоқабатта объекттің үлкейтілген кескінін береді. Кескінді алу үшін бейнелейтін деп аталатын газдың иондары қолданылады. Бейнелейтін газ иондарын алу үшін металға электрондардың туннелдеу есебінде күшті электр өрісте металл беттігінде газ молекулары немесе атомдардың иондау құбылысы қолданылады. Бейнелейтін газ ретінде гелий және басқа инертті газдар алынады. Электронды микроскопқа қарағанда иондық микроскоптың принципті артықшылығы бар. Ионның массасы электрон массасынан анағұрлым үлкен болғандықтан, сонда мұндай бөлшекте лямбда тең болат h бөлінген mb формуласымен анықталатын толқынның де Броль ұзындығы үдетшу кернеу бірдей болғанда, сонда есе аз болады. Теория бойынша бұл айыру қабілеттігінің өсуіне әкелу керек. Иондық микроскоптың дамуының кедергі болатын себептер бар. Біріншісі, бұл иондық микроскопта кескінді алу ерекшелігі. Беттікті ауыр иондармен атқылау зерттелінетін беттіктің бұрмалауына келеді. Бос орындардың тез жазылуы өтеді, шығып тұрған атомдар айырылып кетеді. Соның нәтижесінде идеалды реттелген атомдардың орналасуының біртекті кескіні алынып. Екіншіден, тірі объектілерді мұндай микроскоппен зерттеуге болмайды. Бұдан басқа, қарқынды иондық шоқтың әсерінен экранның люминофоры қирайды. Иондық микроскоптың түрі ретінде иондық проектор есептеуге болады. Иондық проектор қатты дене беттігінің бірнеше миллион есе үлкейтілген кескінін алуға арналған линзасыз ионды оптикалық аспап болып табылады. Иондық проектордың принципті схемасы суретте көрсетілген. Оң электрод және экранға беттігі белгіленетін үлгі ретінде жіңішке иненің ұшы алынады. Аспаптың ішкі көлемін толықтыратын газ атомдары ұшы беттігінің жақын аймағындағы күшті электр өрісінде оған электрондарын беріп иондалады. Пайда болған оң иондары өріс әсерінен радиалды ине ұшының беттігіне перпендикуляр үдеуге ие болады. Теріс потенциалы бар флуоресценттеуші ұшы экранға ұмтылады да және оны атқылайды. Суретте иондық проектордың схемасы көрсетілген. Экранның әрбір элементінің жарқырауы оған келетін иондық тоғының тығыздығына пропорционал болады. Сондықтан экрандағы жарқыраудың үлестірілуі үлкейтілген масштабта ұшының жақын аймағындағы иондардың пайда болуының ықтималдығын көрсетеді. Үлкейту M масштабы экран R радиусынан ине ұшының R кішкентай радиусына қатынасы түрінде анықталады. M тең болады R үлкен бөлінген R кішкентай. Неғұрлым ұшы жіңішке болса, соғұрлым үлкейтуі жоғары болады. Ұшы жақын аймағында электр өріс біртекті емес болады. Кристалдық тордың баспалдақтарынан бөлек шығып тұрған атомдарының үстінде өрістің кернеуілігі артады. Мұндай учаскелерде иондау процесі қарқынды өтеді және уақыт бірлігінде пайда болатын иондар саны өседі. Экранда бұл учаскелер жарық нүктелер болып көрінеді, суретте көрсетілгендей. Басқаша айтқанда, беттіктің контраст кескінің құрылуы оның локальды микрорельефінің болуымен анықталады. Иондық ток және кескіннің жарығы мен қарама-қарсылығы газ қысымы өскенде артады. Иондық проекторда газ қысымын шамамен 0,001 сынап бағанасының миллиметрін аспайды. На суретте 22 Кельвин температурада гелий иондық проекторында миллион есе үлкейтілген 95 нанометр радиусы бар
вольфрам ұшының беттігінің кескіні көрсетілген. Иондық проектор көмегімен бөлек атомдардың сақиналарда ақшыл нүктелер ажырату есебінен кристалдық тор баспалдақтарының бисер тізбектік құрылымын айыруға болады. Иондық проектордың қолданулары кең. Оларды таза металдармен әртүрлі қорытпаларының атомдық құрылымын, оның механикалық қасиеттерімен байланысын, кристалдағы әртүрлі ақаулар, әсіресе дислокациялар мен радиоактивті сәулелендірумен қоздырылған бұзуларды, материалдар қасиеттеріне өңдеу әдістерінің, мысалы пластикалық деформацияларының әсерін зерттеуге болады. Оның көмегімен тоттану, адсорбция мен десорбция процестері, металдал беттігіне тұндырылған жұқа ұлпаларының қасиеттері зерттелінеді. Қазіргі таңда иондық проектор көмегімен биологиялық молекулярдың құрылымын зерттеуге арналған жұмыстар жасалынады. Иондық проектордың айыру қабілеттілігі 0,2, 0,3 нанометр құрайды. Атомды күштік микроскопия. Сканерлі туннельдік микроскоптың ашылғанын 5 жылдан кейін Герт Бининг, Келвин Форест Квейт пен Кристоф Гербер атомды күштік микроскоптың деп аталатын микроскоптың жаңа түрін ойлап тапқан. STM сияқты ол зонтты сканерлеу микроскопты болып табылады. Мұнда өлшенетін шама туннельдік ток емес, ине ұшымен үлгі беттігінің әрекеттесу күші. Олардың арақашықтығы өзгергенде әрекеттесу атомдар күштерінің өзгеруі суретте схема түрінде көрсетілген. Жаңа микроскоптың STM-ға қарағанда шектеулері жоқ. Атомды күштік микроскоп көмегімен атмосфера жағдайында өткізетін және өткізбейтін материалдардың атом ажыратуымен беттік кескіндерін алуға болады. Беттіктер топографиясының өлшеуімен қоса олардың электр, магнит, серпінді және басқа да қасиеттерін көз көрімдеу мүмкіншілігі атомды күштік микроскоптардың қосымша артықшылығы болып табылады. Ине беттікке жақындағанда иненің атомдарының үлгі атомдарына тартылу күші артады. Атомдар бір-біріне жақындағанда олардың электрондық бұлттары тебіле бастайды. Атомаралық қашықтығы әрі қарай азайтқанда электростатикалық тебілу экспоненті түрде тартылу күшін әлсіретеді. Атом аралық қашықтығы 0,12 нанометрге жеткенде осы күштер теңеседі. Зондтың беттікпен өзара әрекеттесу күштері қысқа әрекеттегі және ұзақ әрекеттегі күштерге бөлінеді. Ине мен беттік атомдарының электрондық қабықшалары қиысқанда қысқа әрекеттегі күштер шамамен 0,1 1 нанометр қашықтықта пайда болады, және қашықтық өскенде шақшаң азаяды. Беттік атомдармен қысқа әрекеттегі өзара әрекеттесуге тек қана ине ұшындағы бірнеше атомдар қатысады. Осындай түрлі күштер көмегімен беттік кескінін алу кезінде АКМ түйіскен режимін жұмыс істейді. Ұзын әрекеттегі күштердің пайда болуы Ван дер Вальс электростатикалық немесе магниттік өзара әрекеттесуімен анықталады. Мұндай күштердің қашықтықтан тәуелділігі өте әлсіз болады. Және осы күштер ине үлгі саңылауының шамасы 0,1 1000 нанометр болғанда сезіледі. Атомаралық қашықтық артқанда ұзын әрекеттегі күштер баяу азаяды. Сондықтан бұл әрекеттесуге қатысатын зонт инесінің ұшын құрайтын атомдар саны едәуір болады. Ұзын әрекеттегі күштерін қолданғанда беттік зерттеуі түйіспеген режимінде өтеді. Жұқа консоль немесе ұшында зонт қыстырылған кантилевер атомдық күштік микроскопының негізгі өлшеу аспабы болып табылады. Лазерлік бергіш көмегімен консольдің иілімі нанометрлік дәлдікпен өлшенеді және оның берілген қатқылдығы арқылы үлгі беттігі мен зонттың әрекеттесу күші анықталады. Суретте әртүрлі үлкейтілген зонт бар кантилевер көрсетілген. Мына жерде 1000 есе үлкейтілген сурет, мына жерде 3000 есе үлкейтілген сурет. АКМ жұмыс істеу режимі әрекеттесу түріне байланысты. Түйіскен режимде атом аралық күштер графигінде тебілу аймағына сәйкестенеді. Зонт үлгіге қысылады. Электрондық қабықшалардың қиылысуы мен ядролардың кулондық тебілуі ине ұшы мен беттік атомдары өзара тебілуіне және соның нәтижесі зонттың ауытқуына келеді. Түйіспеген режимінде атом аралық графигінде тартылу аймақтарына сәйкестенеді.
атомды күшті микроскоп үлгімен сканерлеу иненің ұшы арасындағы Ван дер Вальс күштерін бақылайды. Ұшы мен үлгі ара қашықтығы 10 нанометрге тең. Түйіскен және түйіспеген режимдер арасында сканерлеу процесінде бетік пен иненің периодты қысқа уақытта түйісу режимі орналасады. Бұл режимде консоль шамамен 50-100 нанометр жоғары амплитудалы өздік резонансы жиілікке тербеледі. Мұндай амплитудаларда тепе-теңдік күйден төменген консольдің максимал ауытқу моментінде ине бетікпен түйіседі. Сонда консоль тербестерінің жиілігі фаза мен амплитудаларын өзгереді. Қағу режимінде түйісу режиміне қарағанда горизонтальды жазықтықта жоғары айырумен сипатталынады. Атомды күштік микроскоптың жұмысын Ван дер Вальс күштерімен түсіндіріледі. Қос атомның әрекеттесу энергиясын арақашықтығы R болғанда Леннард-Джонс потенциалы деп аталатын дәрежелік функциясымен сипаттайды. Суретте көрсетілгендей. Формуладағы бірінші қосылғыш негізінде атомдардың диполь-дипольдік әрекеттесуімен анықталатын ұзын әрекеттегі тартылуды сипаттайды. Екінші қосылғыш атомдардың шағын қашықтықтарды тебелетінін ескереді. R0 дегеніңіз атомдардың тепе-теңдік арақашықтығы, O0 дегеніңіз энергияның минималды мәні. Суретте Леннард-Джонс потенциалының сапалық түрі және зонд пен үлгі әрекеттесу энергиясын есептеу схемасы. Леннард-Джонс потенциалы зонд пен үлгінің әрекеттесу күшін бағалауға мүмкіндік береді. Зонд пен үлгінің барлық атомдардың элементар әрекеттесулерінің қосындысын алғанда жүйенің жалпы энергиясы алынады. Атомды күштік микроскоптың жұмысының айтылған принциптері негізінде микроскоптың әр түрлі модификациялары және беттіктің магниттік, электростатикалық, механикалық және басқа да қасиеттерін өлшеу әдістемелі жетілдірді. Бұл әдістерді қазір таңда наноқұрылымдар мен наноматериалдарды өндірумен байланысты технологиялық процестерді бақылауға кеңінен қолданылады. Жақын өрістік сканерлі оптикалық микроскоп. Жақын өрістік оптикалық микроскоп сканерлі туннелі микроскоптың кейін Цюрихтегі IBM лабораториясының қызметкері Вольфганг Дитер Поль ойлап ашқан. Бұл микроскоп көрінетін жарықты қолданылатын сканерлеу зондтық технологияның ерекше түрі болып табылады. Бұл әдістеменің басқа атауы сканерлеу жарық микроскопиясы. Оптикалық микроскоптың әдеттегі айыру қабілеттілігі жарық толқын ұзындығымен шектелген, шамамен микронның жартысымен. Жақын өрістік оптикалық микроскоптың айыруын едәуір жақсартады. Жақын өрістік оптикалық микроскопта үлгіні сканерлейтін жарықтық воронкасы зонд болып табылады. Көрінетін жарық 10-30 нанометр диаметрі бар жарық воронкасының тар шетінен шығады және үлгіден шағылып немесе одан өтіп детекторға түседі. Оптикалық сигналдың қарқындылығы өлшеудің әр нүктесінде детектормен тіркеледі, ал сканерленген беттіктен жинақталған берілгендердің жиынтығы микроскоптың бейнесін құрайды. Жақын өрістік оптикалық микроскоптың көмегімен көрінетін жарықта беттіктің кескіні жарық көзі мен үлгі арасындағы қашықтығы 5 нанометр болғандағы шамамен 15 нанометр айырумен қалыптасуы мүмкін. Жарықтық воронка және жарық көзі мен үлгі арасындағы қашықтықты бір қалыпта ұстайтын жүйесі бұл жақын өрістік микроскоптың екі бөлігі. Әдетте оптикалық талшық қыздырылады, ол шағын диаметрге дейін созылып, бір жағынан сындырылғанда жарықтық воронкасы жасалынады. Содан соң талшыққа жарық өткізгіштігінің өсіру үшін металды қабаты қондырылады. Талшық металданады. Жарық воронкасы жасауының басқа әдісінде атомды күштік микроскоптың қуыс денелі сканерлеу инесінің ұшында бұрғылап шағын тесік жасалынады және оның ішіне жарық жіберіледі. Қазіргі таңда тиімді жарық воронкасын жасау белсенді зерттеулер аймағы болып табылады. Беттіктің қарапайым оптикалық кескінін алу үшін жарық өрістік оптикалық микроскоптың сканерлеуші ине мен үлгі арасындағы қашықтықты бір қалыпта ұстау керек. Бұнда атомды күштік микроскоптағы
дәстүрлі болатын өлшеуіш консольдің ауытқын тұрақтылықты ұстайтын әдістемесі қолданылды. Басқа сканерлеу әдістеріне қарағанда жақын өрістік оптикалық микроскопиясының ерекшелігі мынадай. Кескін оптикалық диапазонына қалыптастырылады. Ал айыру қабілеттілігі дәстүрлі оптикалық жүйелерінің ажыратуынан анағұрлым артық. Зондтық мамолитография. Сканерлеу зондтық микроскопиясының қызығушылықты тудыратын, қолдануына жататын, оның нано-объектілерді жасауға инструмент бола алады. Суретте қараңыз. Мұндай әдіс нано-литография деп аталады. Артық кернеу немесе күшті келтіргенде зондпен беттігіндегі атомды жұлып алып, басқа жерге орналастыру мүмкін. Сонда кез келген молекулалар мен нано-құрылымдарының атом-атомын құрастыруын жасауға және болашақта оларды макроскопиялық көлемде өндіруге болады. 1985 жылы Америка Құрама Штаттарында сканерлеу туннелінің микроскоп зонының ұшын үлгіге атомдарды тасымалдауының мүмкіншілігі қарастырған патент берілді. Мына суретте көрсетілгендей, Жарас Иванович Алферовтың суреті мына аса жұқа титан ұлпасында локальды зондық тоттану электр әдісімен алынған АКМ литографиясы. Сканерлеу туннелдік микроскопты ойлап ашқан IBM корпорациясы қызметкерлері жұмыс істейтін зерттеу орталығында суытылған никель пластинада ксеноның 35 атомы көмегімен компания атауы жазылды суретте. Осылай зондтық нанотехнологияның басы басталды. Қазіргі таңда зондтық микроскоптары көмегімен наноқұрылымдарды орналастырумен және бөлек атомдар мен молекулалардың наноқұрылымдарды құрастыру бірнеше әдіс анықталды. Бірінші әдіс беттікке артық кернеу келтіру атомдардың қармауымен орналастыруға негізделген. Сол кезде үлгі жоғары вакуумда болу керек. Кері жағдайда беттіктің барлық қоршаған ортадағы атомдарымен қабатталады. Осы әдіс негізде сұйық және газ орталарындағы зондтың нанолитография әдісі қалыптасқан. Үлгі мен зонд аралығын инертті газбен толтырып, вакуумға ұқсас нәтижелер алуға болады. Осы аралыққа арнайы алынған заттарды енгізіп, және кернеуді өзгертіп, зонд тиетін беттіктің нүктесінде химиялық реакциялардың өтуін жасауға болады. Жұқа металдық ұлпалардың локальды анодтық тоттанудың әдісі мұндай технологияның үлгісі болып табылады. Осы әдіс нанометрдің бірнеше ондықты құрайтын сызықтардың қалыңдығы бар металл тотықтардан құрылған металл беттігіндегі суретті алуға мүмкіндік береді. Оны аса төмен өлшемді электрондық схемаларды жасауға қолданады. Атомды күштік микроскопта беттікті тек қана зерттеу емес, оны модификациялауға қолданылады. Оның ең қарапайым әдісі беттікті жығу. Зонд ұшы беттікке тигенде беттікте қанаулар алынады, немесе ойлы қырылықтар тегістеледі. Мұндай қатты материалдан, мысалы алмастан жасалған зондтар қолданылады. Үлгі мен зонд арасында электр тоғын жібергенде беттіктің локальды қыздыруы, контакт аумағында өтетін химиялық реакциялардың басқаруы, зондтың үлгіге атомдар мен молекулаларды тасымалдауын жасауға болады. Атомды күштік микроскоптың беттікті модификациялау мүмкіншіліктері STM-нің мүмкіншіліктеріне жақындайды. Жасалған құрылымдарды электр тоғын өткізбейтін көруге болады. Зондтық нанотехнологияның негізгі мәселенің бірі олардың төмен өнімділігі. Бөлек алынған зонд жұмыстың максималды жылдамдығына өнімдердің үлкен көлемде шығарылмайды. Қазіргі таңда көп зондты қондырғыларда наноқұрылымдары бір мезетте жүздік және мыңдық зондтармен шығарылады. Келесі сөйлетте ұсынылатын әдебиеттер тізімі және де осы студенттерге қойылатын сұрақтар. Тыңдағандарыңызға рахмет.